25 қазан тәуелсіздіктің бастауы дәл осындай атаумен Астанада ғылыми практикалық конференция өтті. Халықаралық жиында Қазақстанның тәуелсіздік жылдарындағы негізгі жетістіктері, тұрақтылық пен тыныштықты сақтауға бағытталған ұстанымдары талқыланды. Сондай-ақ шараға арнайы шетелден келген ғалымдар республика күніне орай жазған мақалаларын оқып, еркін форматта пікір алмасты. Жуырда ғана біз парламент мәжілісінің депутаттары қыркүйек айында мерекелер туралы заңнамасына арнайы түзетулер енгізіп, енді міне ұлттық мереке, алдымыздағы ұлттық мереке туралы сөз еттік. Менің ойымша осы республика күнінің маңыздылығы өте зор.